Саламатсыздар ма, эфирде Сау Болашақ онлайн бағдарламасы. Әдеттегідей, біз сіздерге үй жағдайында дене бітіміңізді қалпына келтіруге көмектесеміз. Осы маусымда біз сіздерге балаларыңызбен бірге жаттығу жасайтындай етіп, жаттығуларды таңдадық. Физикалық жаттығулар көптеген дәрі-дәрмектің орнын алмастырады, бірақ әлемде ешбір дәрі-дәрмек физикалық жаттығудың орнын алмастыра алмайды. Ендеше жаттығымызды бастайық. Гантелді бір қолмен көтеру. Бұл нұсқада сіз тек бір бөтелкені қолданып, әр қолыңыз үшін бөлік жұмыс жасайсыз. Үлкен кейде бұлшық еттері жұмысын жақсартуға және жетілдіруге арналған керемет дамыту тәсілі. Бір бөтелкені алып, әдетте қолу жазуға дайындалыңыз. Еденге аяқты тізе буындарын бөгіп жатыңыз. Иық пен жамбас қалпын өзгерістен. Қолды толық жазып, салмақты көтеріңіз. Содан кейін оны қайтадан басапы қалыпқа түсіріңіз. Әр бір жаққа бір деге ретпен жасаңыз. Әр қолыңызға кем дегенде 20 реттен 4 жиынтықта қайталаңыз. Келесі жаттығуымыз Свенда жаттығуы. Жаттығу бір бөтелкемен жасалады. Бөтелкені алып, алақандар арасына саусақтар көмегінсіз ұстау керек. Қозғалыс түзу тұру арқылы жасалады. Бір-біріне басылған қолдар кеуденің ортаңғы деңгейіне шығарылады. Шынтақты білектен еден жазықтығында болатындай етіп, екі жаққа орналастыру керек. Бөтелкені алақанмен қысып, оны мүмкіндігінше қатты басу керек. Кеуде бұлшық еттерінің изометриялық кернеуі жаттығу басында орналады. Дем шығару кезінде бөтелкені алға сермеп, кеуде бұлшық етіне күш түсіру қажет. Қозғалыс шынтақ буыны созылғанға дейін жүреді. Бұл шынтақтарда толығымен созудың қажеті жоқ. Қолдар еден жазықтығында орналасқан траектория бойымен алға ұмтылады. Содан кейін кеудеге қарай тартылады. Жаттығу 4 жиынтықта 20 рет қайталанады, ал траектория өзгермейді. Келесі жаттығуымыз орындықта жазылу. Бұл жаттығу үшін бізге орындық қажет. Орындыққа алақаныңызбен тіреліп тұрыңыз, қолдар шынтақпен бірге тізілген. Аяғыңызды еденге иық еніннен бөлек қойыңыз. Тыныс алу кезінде шынтақтарыңыз екі жаққа бұрып, төмен қарай басылыңыз. Төменгі нүктеге жеткенде дем шығарып, бастапқы позицияға оралыңыз. 15 рет қайталап, 4 жиынтық жасаңыз.
Келесі жаттығуымыз қолды бір-бірінен алыстата жоғары көтеру. Біз еденге жатамыз, аяғымызды тізеге бүгеміз. Бөтелкілерді қолымызға алып, қолдан толық созылғанша көтереміз. Алақандар ішке бағытталған етіп бұрамыз. Шынтағымыздан сәл бүгіліп, оларды жаттығу барысында солай ұстаймыз. Бөтелкілерді шынтақ еденге тигенге дейін екі жаққа созамыз. Кеуде қуысының бұлшықеттерін созамыз. Бірақ иықтарды тым қатайтпауға тырысу керек. Қолыңызды бастапқы қалыпқа көтеріп, қозғалысты қайталаңыз. Біз 4 қайталауда кем дегенде 20 реттен жасауға кеңес береміз. Келесі жаттығуымыз қол бұлшықеттерін тұрып қайтайту. Бұл жаттығуды тұрып орындаған кезде сіздің төменгі кеудеңіз бұл жүктемеге жақсы жауап береді. Бұл жаттығу үшін бізге екі бөтелке қажет. Бастапқы позицияда бөтелкелер мен қолдар сіздің алдыңызда созылады. Оларды денеңізбен 90 градус бұрышып пайда болғанша баяу кетеріңіз. Дем шығару кезінде қолыңызды бастапқы күйіне қайтарыңыз. Кем дегенде 20 рет қайталап 4 жиынтық жасаңыз. Келесі жаттығуымыз қолды салмақ көмегімен еңкейе бүгу. Бұл жаттығуды орындау үшін бөтелкелер қажет. Тік қалыпқа тұрып, алға қарай еңкейіңіз. Қолдар денеге басылады, аяқтар тізеде сәл бүгіледі. Білек еденге перпендикуляр шынтақ буынында шамамен 90 градус бұрыс жасайды. Жаттығуды бастаңыз, қолыңызды сұза отырып, трицепсті қысқартыңыз. Содан кейін қолыңызды бастапқы күйіне қайтарыңыз. Бөтелкелерді алақандар денеге бұрылатындай етіп ұстау керек. Маңызды. Жаттығуды орындау кезінде арқаңыз түзу болу керек. Қолдарыңызды бүгіп, созу қимылдар салмақты күйде орындалады. Қолдарыңызды бастапқы нүктеге алдыға қарай лақтырмайсыз, баяу түсіресіз. Яғни, түсуді де өзіңізбен бақылануы керек. Бұл жаттығуды 20 рет қайталап, 4 жиынтық жасаңыз. Келесі жаттығуымыз бас артына салмақты бір қолмен көтеріп созу. Аяқтарыңызды иықтан теңірек етіп, қолыңызды жоғарғы түзелген бойда тік тұрыңыз. Қозғалысты бастаңыз, бөтелкені бастың артына шынтақ буынына 90 градусқа дейін түсіріңіз. Маңызды қозғалыс кезінде шынтақ төбеге қарау керек. Ол екі жаққа бөлінбеу керек, сонымен қатар алға кетпеу керек. Осыдан кейін қолыңызды баяу траектория бойымен бастапқы қалпына келтіре бастаңыз. Орындау кезде тік тұрыңыз, аяғыңызбен көмектесуге тырыспаңыз. Басу тек трицепс көмегімен жасалу керек. Бұл жаттығуды 30 рет қайталап, әр қолыңызды 4 жиынтыққа орындауды ұсынамыз.
Келесі жаттығуымыз қолды екі жаққа соза көтеру. Бөтелкілерді қолымызға алайық, аяғыңызды тізеңізге сәл бүгіңіз, денеңізді сәл бұрышпен алға қарай еңкейтеміз. Бөтелкілерді бір-біріне жабыстырып, созылған қолдармен төмен түсіреміз. Дем шығарған кезде біз қолымызды көтере бастаймыз. Кеуде деңгейіне дейін, ал жоғарғы нүктеде екі жаққа ажырата созамыз. Содан кейін бөтелкелерді қайта бір-біріне жақындатып, кейін басап орнына қайтарамыз. Біз кем дегенде 20 реттен 4 рет қайталау жасауды ұсынамыз. Келесі жаттығуымыз қолды бүгу жаттығуы. Бөтелкелерді алақандарыңызды жоғары жағына бағыттайтындай етіп алыңыз. Штанганың грифіне еліктеу арқылы бөтелкелерді бір-біріне төңкеріп қойыңыз. Дем шығарып, қолдың екі деңгейімен бірдей ұстаңыз. Сәл кідіріп, қолды баяу қалыппен бастапқы күйіне қайтарыңыз. 30 рет қайталап, 4 жиынтық жасаңыз. Енді соңғы жаттығуымыз. Бүктеме жаттығуы. Бұл жаттығуда іштің тік бұлшық еттерін, сондай-ақ іштің қиғаш бұлшық еттерін қарқынды жұмыс істетеді. Осы жаттығудың қарапайым ережелерін орындаңыз. Ең бастысы есте сақтаңыз. Бүкіл жаттығу кезінде іш бұлшық еттері қысымда болу керек. Арқаға жатқан кезде қолыңызды тік көтеріп, аяғыңызды тік ұстаңыз. Бір уақытта аяғыңыз бен денеңізді байланыстырып бастаңыз. Бұл жаттығуды әрқайсысы 15-20 қайталаудан тұратын 4 жиынтықта жасаңыз. Осымен жаттығуымыз аяқталды. Еске салар кететінім, 1 сағаттық жаттығу күніңіздің тек 4% ғана құрайды. Сау болыңыз. Алматы қаласының әкімділігіне үлкен ризашылығымызды білдіреміз. Эфирде жүздескенше.